Самұрық қазына тапсырыс орындаушыларды іріктеуді жеңілдетті. Атап айтқанда, біліктілік бойынша алдын ала сүзгіден өткендерге қойылатын талаптар қысқарды. Тендерге қатысушылар үшін бұл өте маңызды, себебі 8,5 мың тауар мен қызмет түрлері осы шарадан өткен тапсырыс орындаушылардан сатып алынады. Толығырақ тілші материалында. Біліктілік бойынша тапсырыс орындаушыларды алдын ала іріктеу шарасын жеңілдету тапсырыс берушіні маманданбаған бизнесмендерден қорғайды. Сатып алынатын тауарлар мен қызметтердің сапасын көтереді, әрі кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігін арттыра түседі. Олар жұмысын ширатып, құқықтық негізде бар мүмкіндіктерін таныстыра алады. Тапсырыс орындайтын компанияларға қойылатын талаптар екі есе шегерттік. Негізінен бұл шегертулердің көбісі орта және шағын бизнес өкілдеріне өзінің оң ықпалын тигізеді. Себебі оларға көптеген жаңа стандарттардың жоғарғы талаптарын қоймайтын шешім қабылданды. Біліктілік бойынша алдын ала іріктеу шарасы жақын арада қазақстандық бизнес үрдісте елеулі рөл атқарады. Іріктеудегі басты мақсат бәсекеге түсетін компаниялардың артықшылықтарын бағалау. Бизнесмендер өз ісіне тапсырыс берушінің көзімен қарап компанияның мүмкіндіктерін шынайы бағалай алады. Ең маңыздысы, әр компанияның өзінің қандай деңгейде өткені туралы ақпарат беріледі. Сол ақпаратқа сүйене отырып, олар өздерінің жұмыстарын өзгерте алады. Халықаралық компаниялардың да мүмкіншілігі бар бұған қатысуға. Бизнестің алдын ала іріктеуден өтуге қызығушылығы артып келеді. Мәселен, 2016 жылы 300 компания осы шарадан өтсе, былтыр бұл көрсеткіш 4 есеге артып, 1200-ге жетті. Ал биыл 1-ші 90-ның қорытындысы бойынша іріктеуден өткен тапсырыс орындаушыларының саны 1000-нан асты. Назерке Абдрахманқызы, Ғани Алшынбаев, Хабар 24, Астанадан.